Сәлеметсіздер ме, бүгін сіздермен ОБТ 2020 нұсқаларының 4-ші нұсқасына келдік. Соңғы нұсқасы бар нұсқаларымыздан кеттік ал. Бірінші сұрамыз. Электромагниттік толқынның таралу жылдамдығы мен E және B векторларының кербіліс жазықтықтары мен жазықтығының бағыты мен қандай бұрышта дейді ма? Типа перпендикуляр, бағыттас қарама-қарсы перпендикуляр. Жаңағыны айттық, бұны біз не деп айттық? Жылдамдық назар қарай жылжитын болса, жылдамдық па? E дегеніміз үстіге қарай жылжиды. Ал B дегеніміз назар қарай жылжиды. Типа мынау X бойынша болса, мынау Y бойынша болса, мынау Z бойынша болып тұр. Мынау бізде B. Басқаша айтқанда, мына екеуінің арасындағы бұрыш 90. Мына екеуінің арасындағы бұрыш тоже 90. Демек, E және B мен екеуі де бәрі жылдамдықпен перпендикуляр болады. Так, сәл қалыңырақ қылсақ болады екен. Түсінде ауыстыра салайық. Жауабы E болады. Бар ма сұрақтар? Екінші есеп. График бойынша амплитудасы қандай? Амплитуда дегеніміз максимум мән. Мына жерде максимум мән, мына жерде максимум мән. И мына жерде. Қаншаға тең? 6-ға тең, минус 6-ға тең. Ну, минуспен алмайды ғой, жарайды, плюс 6 болады. Сұрақтар? Сантиметрмен. 6 сантиметр. Келесі есеп. Браундық қозғалыс дегеніміз сұйық немесе газда қалықтап жүрген қатты заттың ұсақ бөлшектерінің ретсіз қозғалысы. Реакция деген жауап болады. Оны қалай байқауға болады? Ол оңай. Сабақта да түсіндірдік. Не істейсің? Су құясың краннан и соған бақылап отырасың ішінде. Ішінде бірдеңкелер жүзіп жүрген сияқты болады. Или басқа бір случай газдардағы айттық. Үйдің ішіне бір апта келмейсің, үйге келесің. Жаздың бір ыстық күнінде терезе не бар, или допустим, как называется, жалюзи бар үйде. Жалюзінде бір кішкентай пробел болады да, ол жерден ішке қарай свет кіріп тұр. Кіріп қалса, не істейді, іші шам болып тұрғанда бүйтіп шамдар ұшып тұрады. Жаңағы свет түскен кезде, сөйтіп байқайсың, сол как будто шампан ұшып тұрғандай. Ол да тоже не, раундық қозғалыс болып жатады ғой. Сұйықта немесе газда кішкентай ұсақ бөлшектердің қозғалысы ретсіз. Математикалық маятниктің тепе-теңдік қалыптан ең үлкен ауытқу кезінде масса центрі 0,8 метр биіктікке көтеретін болса, онда оның жылдамдығы қандай? Мынау максимум биіктігі, типа MGH, max. Ең үлкен жылдамдықты сұрайтын болса, мен MV max квадрат бөлінген 2-ге теңестірем. 2 энергияны теңестіріп отырмын, max пен max. 2-ге кетеді. Сонда біздің білетін бір формула шығады. V тең 2GH түбір астында. Бітті 2 көбейтемін, 10 көбейтемін. 0,8, 16 түбір астында 4 метр секунд. Дұрыс па? Жауап B. Келесі есеп. Заряды плюс Q және минус Q тамшы екеуі қосылады. Плюс Q мен минус Q-ны қосып жіберсең 0 болады. Жауабы B. Зарядтардың сақталу заңы дегеніміз не? Зарядтардың бәрін қосасың, бірақ қосындысы өзгермейді. Смотрите, мына сұрақты өзімізде дамытып жіберейік ары қарай былай. Мына екеуін аламын да қосамын. Қосқанда жаңа қанша пайда болады дедім? 0 болады дедім. Мына екеуін аламын, бүйтіп қосамын, 0 пайда болады. Енді былай сұрақты ары қарай жалғастырып өзіміз айтатын болсақ. Егер сол пайда болған тамшыдан мен минус 2 күні бөліп алатын болсам, екінші тамшым қандай болады? Плюс 2 күні дұрыс айтасын мақсат. Екеуінің қосындысын нені беру керек? Сол басындағы екеуінің қосындысындағы мәнін беру керек. 0-ді. Дұрыс па? Хорошо. Горизонтқа бұрыш жасай лақтырылған дененің жылдамдығын өзгертпей, лақтыру бұрышын екі есе арттыратын болсаң, көтерілу биіктігі қандай? H тең, жатқа білетін шығарсыздар деп ойлаймын, V0 квадрат, көбейтемін, синус квадрат альфа бөлінген 2G. Ол бізде не? H макстың формуласы. Егер бұрышпен лақтыратын болсақ. Егер бұрышсыз лақтыратын болсақ, типа тек қана жоғарыға, мынау назағы жоқ. V0 квадрат бөлінген 2G ғой. Синус альфаны квадраттар қосып жібереміз бұл жерге. Неге? Өйткені жоғары қарай лақтырылатын жылдамдық қандай? Ол Y жылдамдық. Ал Y жылдамдық V0 синус альфаға тең болады. Неге? Өйткені былай тастаймыз. Мынау менде Y жылдамдық болса, мынау менде V0 болса, маған Y-ге керек. Y дегеніміз қарама-қарсы мына альфаға. Ол синус қой. Сол үшін мен басындағы жылдамдықты синусқа көбейтетін болсам, ол Y мәнді береді. Соны мына жерге аламын да,
Мына жерге салган кезде квадраттаган кезде сол үшін мына синустың квадраты болып келеді бай. Хорошо. Маңызды емес енді ол. Енді сіздерге сұрақ. Мақсат саған сұрақ. Егер мен бұрышты арттыратын болсам, синус не істейді? Жалпы сан ретінде арта ма, кемей ма? Или прям 2 есе арта ма? Синус 90-ға дейін, 0-ден 90-ға дейін арта ма, кемей ма саны? Артады ғой. Бұрышы да не істейді? Арта теги оқалай пропорционал? Тура пропорционал. Но, тура пропорционал это не значит, что типа 2 есе болса 2 есе олай емес қой. Олай емес. Но артады ғой, артады. Сол себепті менде 2 есе деп айтпаймын, но артады деп айтамын. Жауабы е. Дұрыс па? Мына жердегі бұрышы артты, значит биіктігі де артады. Дұрыс па? Кеттік қарай. 7-ші есеп. Ағаш тығынның толқын мен тербелісі косинустар заңымен жүріп жатыр. Тербеліс периоды 2 секунд болса, тығынның орнын ауыстыру мен амплитудасы 1.4 есе аз болатын уақыты. Негізгі теңдеу былай: x тең xm косинус арқылы жаз дейді. Косинус омега t. Негізгі теңдеуім осы. Мен есебімде айтып жатыр, амплитудадан 1.4 есе аз болу керек. Надан 1.4 нау x деген орнын ауыстыру. XM бөлінген түбірасты бір... А, түбірасты емес қой. О, давайте түбірастымен жазылайын сразу. Түбірасты 2 болу керек, дұрыс па? Өткені 1.14 деген түбірасты 2 емес па? Сонша есе аз болу керек, дұрыс қой, а? XM деп жазамын. И косинус... Нанан фи деп жазылайын сразу, фи деп пока. Фи деген ол градус, немесе фаза физикалық термен айтқанда. XM мен XM кетеді. Сонда мынау не кетейін? Ол түбірасты 2 бөлінген 2 емес па? Дұрыс па? Түбірасты 2-ден көбейтіп бөлетін болса. Ал ол косинус, мына фи дегеніміз қанша градус болу керек? Ол пи бөлінген 4 қой 45 градус. И оны мен неге теңестірем? Мына басындағы мәнге теңестірем. Омега т. Омега т дегеніміз не? 2 пи бөлінген период көбейтілген т. Периоды қанша бізде? 2 секунд дейді. Мына 2-ні аламын да мына жерге саламын. 2 мен 2-ні қысқартамын, пи мен пи-ні қысқартамын, сонда уақыт неге тең? 1 бөлінген 4 ол 0.25 секундтан кейін мына жағдай орнығады екен бізде. Жауап А. Сұрақтар? Сұрақтар кімде не бар? Болса айтыңыздар. 2 нүктенің потенциал айырмасы 25, 10 заряд болса, 10 кулон болса атқарылған жұмыс. Жұмыс неге тең? Q көбейтілген U. 2-ні көбейтесің, болады 250 джоуль. 250 джоуль дегеніміз қай жауап? Ол бізде C деген жауап. Келесі есеп. 9-шы есеп. Көз шексіздікке үйренген болса, фокус арақашықтығы 5 см лупаның ұлғаюы қандай? Жаңа ғана өттік. G неге тең? L деген қашықтықты неге бөлемін? D-ға бөлем ғой. D-ға бөлем. Осылай ма? Осылай ғой. Дұрыс. L дегеніміз қанша? 5. D дегеніміз қанша? 25. Қанша болады? 1 бөлінген 5 қой. Болды, 5 есе береді. Бірақ 5 есе ұлғайта ма екен? Жоқ, мына бір 5 есе кішірейтеді ғой. Жауап бізде де болады. Дұрыс па? Кажется, дұрыс сияқты. Жауаптар бар. Бөлек бірақ. Ну, жарайды, даже наоборот істейтін болсаң да, 25-ті 5-ке бөлсең, бәрібір де сол 5 шығады ғой. 10-шы есеп. Бөлмедегі ауаның температурасы 20, шық нүктесі 16. Салыстырмалы ылғалдықтап дейді. Салыстырмалы ылғалдықтың формуласы қандай? P су буы бөлінген P қаныққан бұл көбейтемін 100%. Бұл жердегі су буы ол шық нүктесі. Шық нүктесіміз қанша болып тұр 16 градуста? 1.81 кило. Ал қаныққан буы қанша болып тұр 20 градуста? 2.33 к. Көбейтем 100%. 2-ні 1 бөліне бөлем. Мына есеп пайда бізде кездесті. Қанша шығатын еді? Кажется, 80%, да? Кажется, сол Д сияқты. Бөліп көрейік, жарайды. 23-ті 8-ге көбейтсең қанша болады? 160, еще 24 қоссаң 184, иә, дұрыс. 80-нің жобасында. 11-ші есеп. Жаңағыны айттық, шаршаратқыш линзаның оптикалық центріне түскен сәуленің
Линзадан өткеннен кейінгі тарауы қандай? Шашыратқыш линзамыз дегеніміз не дедік? Ортасынан шетіне қарай жуандайды. Мынау ғой шашыратқыш линзасы. Мынау менде шашыратқыш линзам. Бұл жерде айтып жатыр. Оптикалық центрінен. Оптикалық центр дегеніміз мынау. F болса 2F. Мынау осылай ма? Оптикалық центр дегеніміз, кажется, мынау 2F деген ба? 2F-тан қандай бұрышпен жіберсем? 2F-тан қандай бұрышпен жіберсем? Дәл солай өтіп кетеді ара жаққа қарай. 2F-тан қандай бұрышпен жіберсем? Дәл сондай бұрышпен өтіп кетеді. Оның аты түзу сызықты. Жауап C болады. Жауап C болады. И еще басқа варианттар бар еді. Егер біз параллельно өткізетін болсақ, ол не істеуші еді? Мына жерге келген кезде шашырайтын еді. Бірақ ол мына жаққа барған кезде фокусқа баратын еді. Ол бірінші заңдылық емес. А мынау қай заңдылық? Когда ровно 2F-тен жіберіп тура солай қайтатын, ол бізде 4-ші типі. Өзімізше заңдылықтар айтқанда, мынау бірінші, анау 4-ші. Кажется, осы сияқты түзісіп болады. Хорошо. Электр пеші спиралінің қалыңдығы 0,1 мм квадрат. 110 вольтқа жұмыс істейді. 2 ампер деген тоғы бар. Спиральдың ұзындығы қандай? Кеттік. У тең И көбейтілген R. R дегеніміз Ро L бөлінген S. Маған керек оның ұзындығы L. Демек L керек болса, S арғы бет. Астында болса үстіне өтеді. Үстінде болса астына өтеді. Орындармен ауыстырады. У дегеніміз 110. Аудан дегеніміз 0,1 мм болғандықтан оның минус? Минус 3. 6. Ай дегеніміз 2. Ро дегеніміз қанша? 40. Оның минус 8 дәрежесі. Мына екеуін қысқартсаң минус 7 дәреже болады. Минус 7, мына үстіндегі минус 7 мен қысқарып кетеді, бәрі кетті. Не қалды? 110 бөлінген 2, 55. 55 бөлінген 4. Ол 13,75 скорее всего. Иә? Ну, наверное, 27,5 емес шығар. 137 емес шығар. Сонда мен е деймін. Келесі есеп. 13-ші есеп. Ең жақсы көретін арақашықтығы 10 сантиметр. Ну, менің көзім ғой примерно. Кітапты аламын да 10 сантиметрден жақсы көремін. Менікі 10 сантиметр емес, чуть подальше, конечно. 12 сантиметр шығады. Как будто көп сияқты, хорошо. Сұрап жатыр, онда адамның очки қандай дейді? Қандай очки кию керек? Бұл жерде мынандай формула бар. D тең, D тең. Жаңағы F пен D-дан шығады, но мен былай жазайын лучше. Былай жазайық. L1 минус L2 бөлемін L1 көбейтілген L2. Бұл жердегі L2 дегеніміз, мынау 0,25 L2 дегеніміз. Мынау нәрсе ол L1 болады. Кеттік салып көрейік. 0,1 минус 0,25 бөлемін екеуінің көбейтіндісі 0,025 бола ма? Я кажется осылай. Сонда не істеймін? Үстінде минус 0,015 бөлемін 0,025. Ауыл дегеніміз 150 бөлінген 25 ол минус 6 диоптрий. Получается, жаңағы очки минус 6 диоптриямен жұмыс істейді екен. Сондай бір күшпен. Сұрақтар кімде не бар? L1 минус L2, бұл жердегі L2 дегеніміз 25 сантиметр. МГ изотопының протондарды нейтрондармен алмастыратын болсақ, пайда болған элементіміз қандай? Протоным менде 12, ал нейтрон қалай табылады? А минус Z. 26 минус 12 болады 14. Получается, мына екеуінің орындарымен ауыстырып қой дейді. Значит, новый элементтің асты 14 болады. Өйткені нейтрон мен протон ауысып отыр. Мынау протон, анау нейтрон. Орындарымен ауысты. Астында протонның орнында нейтрон тұрады 14. Ал үстінде А деген тұру керек. А. А дегеніміз не? Ол N қосылған Z. N қанша менде? Орындарымен ауысты ғой. 14 болмайды. N уже 12 болады. Ал Z деген ол қазіргі протондар саны қанша ол? 14 болып тұр. Екеуінің қосындысы 26. Сонда жауап C болады, иә? 26, 14, C. Жауап C.
Келесі есеп. Суретте қыздыру шам арқылы өтетін ток күшінің шамға түсіретін кернеуге тәуелді график көрсетілген. Осы графикке сәйкес дұрыс тұжырым қайсысы? Шамның кедергісі кернеуге тәуелді емес. Шамның кедергісі кедерге тәуелді емес. Олай айта алмаймыз, неге? По идее, мына екеу қалай болушы еді? Тура пропорционал болушы еді, былай кететін еді. А значит, мына жерде кедерге де өзгеріп отыр. Значит, олай емес. Мына келесін тексеріп көрейік. 80, 120, 100, 110 деген мына жерде ғой. 110-нан былай жоғары көтереміз. Ал ол 03 пен 04-тің арасы 0.35 қой. 0.35 ампер. Ал несі кернеуі 110 вольт. Маған керек оның қуаты. N тең U, I екеуін көбейтсек, 3.15 көбейтілген 11 болады. Сонда қанша ол? Ну, примерно сол 38.5 шығады, иә? 38.5 ватт. Дұрыс екен. Онда жауап B болады. Әрі қарай есептемейміз. Кімде қандай сұрақтар бар? Мынаны қайтадан есептемей қояйық, уже мұзым болып кетті мына есеп. Бұл есепке әдейі бір видео істеген едік қой, иә? 660-та бізде оқ пен оның дыбысы кездесетін болса, біздің атылатын жылдамдық 340 метр секунд. 340 метр секунд. Кеттік келесі есеп. Горизонталь ағаш тақта бойымен массасы 2 кг дене, қатандығынан да серіппемен тартылатын болса, үйкеліс коэффициентінен дай болса, найсепті деп айдей шығардық. Үйкеліс күшімен серіппенің күшін теңестіреміз. UMG тен K delta X. Маған керек ұзару delta X. Delta X тен mu M G бөлінген K 100. Кетті, кетті. Кетті 0,2. 0,3 пен 0,2-ні көбейтсең 0,06 метр. Ал ол бізде 6 сантиметр. Келесі есеп, 18-ші есеп. Өзен теплоходының пәгі 30, қуаты 70 киловатт. Болатын қозғалтқыш орнатылған. Рейс кезінде 0,12 тонна, это 120 килограмм, жанармай дизель отыны жұмсаса, рейске кеткен барлық уақыт қандай? Бұл жерде пайдалысы, что біздің теплоход бізді алға қарай тартады. Ол пайдалы. Значит, мынау қуат ол пайдалы қуат. Ал оны біз пайдалану үшін не істейміз? МК деген энергия жұмсаймыз. Но мен қуат арқылы жазып отырмын бұл формуланы. Демек, мынаны да тыға бөлу керекпін қуат болу үшін. Т үстіне көтереміз, бірақ 40-ның шықтының бәрі керек па бізге? Жарайды, көтере саламыз и көбейтеміз 100%-ға. Бізге керек уақыт Т. Сонда Т-ны өрнектейтін болсам, Т неге тең болады? Т неге тең болады? Осы жағдайда ню М Q бөлінген N 100%. Осылай ау. Тексеріп көрейік ау. Біз не есеп, дәл қазір секундпен шығады. Өйткені біз бәрін си жүйесімен шығарып жатырмыз ғой. Бірақ жауап сағатпен тұр. Демек, мен 3600-ға бөлу керек, оны да ұмытпаймыз. 30 көбейтілген 120 кг көбейтемін. 42.7 10-ның 6 дәрежесі бөлемін. 100. Ал N дегеніміз 70 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі. Ұмытпаймыз жаңағы 3600-ға да бөлу керекпін. 3600. 3600-ға да бөлу керекпіз. Ал кеттік. 2 дәреже, 3 дәреже, 6 дәреже, 6 дәреже мен кетті. Біреу екеу кетті. 3 көбейтілген 12, 36, 36 мен кетті. 42 бүтін 10-нан 7-ні 7-ге бөлетін болсақ, 6 бүтін 10-нан 1 сағат шығады. Ол жауап бізде да деген жауап. Келесі есеп 19-ші есеп. Зарядтары Q минус Q болатын 2 нүктелік зарядтардың ара қашықтығы 6 А. 2 нүкте бар. Q мен минус 2 Q. Екеуінің арасында қашықтық 6 А. Бәрі бізде 6 А. Бізде айтып жатыр. Зарядтарды қосатын түзу бойындағы өріс потенциалы 0-ге тең. Өріс. Өріс потенциалы 0-ге тең болу үшін. Q деген зарядтан қандай қашықтықта тұру керек біздің нүктеміз. Так, кернеуліктің формуласы қандай еді? E тең K Q бөлінген R квадрат. Так. Ну, где-то, скорее всего, мына жақтарда шығар, мына жақта жақынырақ шығар. Солай ойлаймын мен, көрейік жарайды. Бізде сұрап жатыр, Q
Q дегенге қашықтығы қандай? Типа мынау менде Q-ға қатысты қашықтық X. Демек қалған қашықтық қандай болады? 6A - X. Болды, саламыз мына формулаға. Кернеуліктері потенциалдары 0-ге тең болу керек. А, блин, кернеуліктері емес қой, потенциалдары деп тұр ғой. Потенциалдары, sorry. Потенциалдары деп тұр, мынау. Мынау кернеуліктің формуласы, маған потенциал керек. Фи тең К Q бөлінген R. Значит, вот филлерін теңестіру керекпіз. Хорошо. К біріншісінің заряды Q бөлінген оның қашықтығы X. Екіншісінің потенциалы К көбейтілген 2Q минус уже керек емес, мына жерде өткен теңестіріп жатырмыз. Ал астына қашықтығы 6A минус X. К Q кетті, орындарымен ауыстырамыз. 6A минус X тең 2X. 3X тең 6A. X тең 2A. Дұрыс қой, мына жаққа қарай жақындырақ. Мынау бізде 2A, анау сонда 4A болады. Так, 2A, 4A. Дұрыс қой сонда жауап. Хорошо, келесі есеп. Пи 0 мезон элементар бөлшегі 2 альфа квант ыдырайды дейді. Альфа деп ой, гамма. Егер бөлшектің тыныштық массасы 264,3 электрон массасына тең болса, онда гамма сәуле шығаратын жиілігі қандай? Примерно былай шығарамыз ғой, mc квадрат бөлінген, мынау менде энергия, h ню. Бірақ. Менде электрон саны бар. Бір штук емес қой. 264,3 электрон бар. Типа, сонша есе көп. Кеттік, маған жиілік керек. Бірақ бір но бар, сразу жазайық па, или ең сонда жазылайық па? Ең сонда жазылайық. Ню тең. 264,3 көбейтемін 9,1 көбейтілген 10-ның минус 31 көбейтемін 9. 10-ның 16 дәрежесі. Бөлемін H. 6,6 10'ın minus 34 derecesi. 2'nin kıskarttan minus 3 aslında kaladı. Minus 3 şoğarga kötülenedi. 19 derece kaladı. Tak, primerine oratın bulsak. Primerine oralam ekin. Ne olabın ekin? Primerine orada. Bu da 40 deyip kıskart çözsek olam ekin. Ya? Primerine orasılayıp, 40 desek. 40. 9'da 9'ın kança? 81. 81'de 40'a kötüsem kança? 320 где-то, да? 320 10'ның 19 дәрежесі. Дұрыс па? 19 дәрежесі. Енді смотрите, бұл жерде басында айтылған 2 альфа, 2 гамма бар дейді. Но менде гамманың өзін сұрап отыр ғой, значит менде мына жақта 2-ге бөлемін. Типа энергия 2 есе аз болу керек қой. 2 болса, басындағы жалпы айтылғаны мынау шығарғанымыз ол жалпы екеуіне қатысты болған. А маған тек қана біреуі керек. Значит, мен 2-ге бөлемін. Не болады? 1,16 дәрежені мына жаққа жіберетін болсақ, 10-ның 21 дәрежесі. Бар ма ондай жауап? 21 бола ма? Біреу, екеу. 21 ғой, иә? Негізі. 3200 болып кетеді. 1-0 кетіп қалды. Сонда 22 дәреже. Хорошо. Жауап бізде де болады. Сұрақтар кімде не бар? Архимед күші дейді, көлемін тап. Вообще фигня, сразу шығара берейік. Көлем неге тең? Архимед күші бөлінген G ро. 49 бөлемін 10-ның 3 дәрежесі, еще 10. Значит, 49 10-ның минус 4 дәрежесі. Бар ма ондай? Ну, короче, 49-мен белгілей берейік та бәрі. Мынау G деген жауап бар екен. Мынау D деген жауап бар. И, скорее всего, мынау болады. Есеп көрейік. 10-ның минус 6 дәрежесі болса, біреу екеуі кетеді, минус 4-ті қалады, иә, дұрыс. 22-ші есеп. Серіппеге ілініп, тербіліп тұрған дененің серіппе. Тепе-теңдік нүктесінен өткенде 0-ге тең болатын энергия қайсысы? Серіппеде дәл ортасына өткен кезде 0-ге тең энергия қандай болады? Созылу бар ма ортасына өткен кезде? Созылу жоқ. Значит, потенциалдық энергиясы 0-ге тең болады. Жауабы А және Д. Ал қандай энергия максимум болады? Оның кинетикалық энергиясы. Кеттік, әрі қарай 23-ші есеп. Мынау бізде потенциалдық энергия деформацияланған денелерге К-ның өлшем бірлігі қандай? К немен өлшенеді? Ньютон бөлінген
Metre mi? Hmm, ya, Newton bölünge metre. Так, сонда жауап бізде. Б болады. А емес, С емес, серіппенің ұзаруы кинетикалық энергиясы бастапқы координат серіппенің қатаңдығы. А, дұрыс. Қатаңдығы, ғой, а? Серіппенің қатаңдығы, потенциалдық энергиясы келмейді. Келесі есеп, 24-ші есеп. Атомның құрамы дейді. Атомның құрамы. Қанша протон бар? Протон саны 13. Егер нейтральный болса, протон саны электрон санына тең. Ал оның N дегеніміз нейтрон саны қалай табылады? A минус Z. Z дегеніміз ол протон саны. Z пен протон екеуі бір нәрсе. Демек, мен 27-ден 13-ті азайтсам, ол 14 болады. Бар ма ондай жауап? Нейтрон бізде 14, электрон мен протон 13-13 бар ғой. Жауап бізде D. И нуклон дегеніміз не? Нуклон дегеніміз протон мен нейтрондардың қосындысы. 27-27. Хорошо. Электрон мен протон 13-13-тен болу керек. Жауап менде А үшін. Басқа жауаптар бізде келмейді. 25-ші есеп. Осында 3 график бар дейді. Маған изобара процесін тауып бер дейді. Изобара. Мына жақта қысым, қысымнан түзу сызық. Ол 2-ші сызық. Қысым, қысымнан түзу сызық. Ол 5-ші. Мына жақта қысым жоқ, значит, арасындағы сызық 7. Сонда жауап менде 2. 5 және де 7. D, E, F. Дұрыс па? 26-шы есеп. Мынандай теңдеу берілген. Мынандай теңдеу берілген. Теңдеу деп ой. График берілген. Сұрап жатыр. Амплитудасы қандай үдеудің? X-тің туындысы жылдамдықты береді. Жылдамдықтың туындысы аны береді. X-тің 2 туындысы аны береді. Ал X-тің туындысы аны береді дегеніміз, это типа A максимум тең X максимум көбейтілген. Омега 2 рет болғандықтан омега еш ара шығады, квадрат қалып кетеді. Кеттік. X максимум нешеге тең? Қарайсың? 2-ге тең. 2-ні салдық. Омега дегеніміз не? 2π бөлінген T. T дегеніміз период. Қай жерден басталады? Астынан. Қай жерде бітеді? Астында. Периоды қанша? 4. 4 секунд астына салдым. Қысқартпаймыз, квадраттау керек, ұмытпаймыз. Квадраттау керек. Мына екеуін қысқартамыз 2, сонда не болады? 2 көбейген. Пи-нің квадраты 10, астында 2-нің квадраты 4. 20 бөлінген 4, грубо говоря, 5 метр секунд квадратына. Бар ма ондай жауап? Бар екен ондай, Д деген жауап. И пи-лармен есептейтін болсақ, 0,15 пи ма? 0,15 пи квадрат. Бар ма ондай? 0,15 пи квадрат. Жоқ ондай жауап, а? Жоқ, пи квадрат бөлінген 2 ғой. Дұрыс, иә. G деген жауап үшін. Так, 0,15 пи квадрат дегеннің өзі жоқ екен. Хорошо. Дұрыс қой, да? Е деген, иә. Хорошо. 27-ші деп. Опа, жаңағыны айттық. Жаңағыны айттық. Егер наоборот тұратын болса, N жағы жақындайтын болса, N жағын айтып отырам просто, N жағын. Мынау магнит индукциясы N-нік, тұрақты магниттен солға қарай болушы еді. Ал мынау ішіндегі, сызықтың ішіндегі пайда болатын магнит индукциясы оңға қарай болатын еді. Неге дедік? Өйткені ленс ережесі бір-біріне қарама-қарсы болады магнит индукциялар. Но бізде N жақындап отқан жоқ қой. N жақындап отқан жоқ қой. S шығып отыр вообще, N емес, S. Смотрите, N жақындағанда солға. N алыстағанда оңға. N алыстағанда, смотрите, N алыстағанда оңға қарай болушы еді. Мынау N жақындағанда солға қарай. N алыстағанда оңға. А бізде S алыстап отыр, N емес. Значит, наоборот, қайда болады? Қайтадан оңға қарай. Демек, ол оңға болатын болса, мына сызықтың ішінде пайда болатын магнит индукциясы ол қайтадан мына оңға емес қой, солға болатын болса, мынау оңға қарай болады. Екеуі тоже бір-біріне қарама-қарсы болады. Демек, сақина не істейді? Оңға қарай сәл ауытқиды. Сақина жіптің бойымен айналып бастайды дейді. Жоқ. Сақина индукциялық ток пайда болады. Ол дұрыс қой, ә? Сақинада индукциялық ток пайда болады. Сақинада статикалық заряд пайда болады. Сақинада тербелмелі қозғалысқа түседі. Сақина магнит тартылады. Сақина магнитке тартылады. Дұрыс қой, ә? Сақина магнитке тартылады. Е деген болады. Мына екеуі тартылады. Қайсысы?
Ya iki birbirine tartılıp atır. No anau alıstap otur go tipi. Nan jılıstıp atır. Anau soğan tartıladı. Sakina magnitten tebiledi. Sakina elektr örsünde bolada. Короче, no керек емес, керек емес, керек емес. Тербелмелі қозғалысты түседі. Жоқ, қозғалысқа не қатысы бар? Статикалық заряд пайда болады. Вот тоқ пайда болмай ма? Сақинада индукциялық тоқ пайда болады. Егер қозғалу барысы болатын болса, білейін, скорее всего, пайда болады шығар. Пайда бола ма? Кімде варианттар бар? Гимнас? Қадыр? Сақинада индукциялық тоқ пайда болады. Алып тұр ғой пайда, пайда бола ма екен? Скорее всего, пайда болады. Неге? Өйткені все-таки тартылып отыр ғой. Тартылатын болса, значит, бар ғой. Дұрыс. Сонда сақинада индукциялық тоқ пайда болады. Б мен Е дедік. Кеттік 28-ші есеп. Так, бізде не бар? С бар, L бар. Зарядтың амплитудасы бар. И сұрап жатыр, кернеуге қатысты теңдеу қайсысы дұрыс дейді. Кернеуге қатысты теңдеуді білмеймін қалай айтуға болады. А болады ғой пайда. Дұрыс дұрыс болады, болады, болады. Қай формуламен? Q максимум квадрат бөлінген 2C тең L L квадратпен разу шығамау. L и квадрат бөлінген 2. Жоқ шықпайды екен. Жер айтып ол маңызды емес, смотрите, ол маңызды емес. Не маңызды бізде? Периодты табу өте маңызды. Период неге тең? Период. 2π түбір астында L бөлінген C. L қанша бізде 4, C-сы қанша бізде 10-ның минус 6. Оның түбір астысы нешеге тең болады? 2, 10-ның минус 3 дәрежесі ма? Омегаға саламыз. Омега дегеніміз таның алдында тұрады. Омега дегеніміз таның алдында тұрады. Омега неге тең болады? 2π бөлінген 2π 2 10-ның минус 3. Қысқартасың. 1000 үстіне көтеріледі. 1000 бөлінген 2 500. Значит, 500 Т деген деп несі бар ма? Сонда теңдеу 500 Т деген. Бірақ теңдеу көріп тұрмын, сол біздің жауабымыз болады. F деген жауап. Болды қалсын, басқа қалғандар келмейді бізге. U-ды табудың қажеті жоқ. U, скорее всего, табылмайды. Неге? Бізде өйткені тоқ та жоқ. Вот тоқты табуға болады. СУ квадрат бөлінген 2. А, болады па идея табуға? Болады, болады. Болады, болады. Жаңа формуламен 2 рет шығарамыз. Қалай? СУ максимум квадрат бөлінген 2 тең. ЛИ максимум квадрат бөлінген 2. Бірақ мынаны ең соңда қолданамыз. Оған дейін КУ максимум квадрат бөлінген 2 цені қоласың. Бірінші былай істеп аласың. Мынаны табасың. Потом қайтадан саласың. Еще раз мынаны табасың. Ну, зачем так? Много движений делать, просто на таба салдықта жауабыңыз шыға салды. Жауап F. 29-шы есеп. Массасы бар, тығыздығы бар, су тамшының жайылған ауданы бар, сұрап жатыр, оның диаметрі қандай? Диаметрі оның, короче, типа биіктігі болады ғой да, скорее всего. Кеттік. Масса тең ρ көбейтілген V. Ал V дегеніміз S көбейтілген H. Бізде H сұрап отыр, H типа диаметр. Сонда H тең масса бөлінген ро S қой. Массасы қанша? 2, 10-ның минус 8. Росы қанша? 900. 5, 10-ның минус 2. Мына екеуін қысқартамыз, қысқартамыз. 2 бөлінген 5, 0,4. 0,4 бөлінген 9. 0,4 бөлінген 9. 10-ның минус 8. Ол қанша болады? Мына ол бізде былай жылжытып жіберейік. 40. 10-ның минус 10 бөлінген 9. 40 бөлінген 9 береміз. 4-тен 36. 4-4-4-4-4-4 деп кете береді ғой периодта. Значит, 4-4-4 10-ның минус 10 дәрежесі периодта. Жауап бізде D. Жауап бізде H. Соңғы есебіміз. Серпелі пистолетпен тік жоғары оқ атылады. Серпенің қатаңдығы K, максимал көтерілу биіктігі H. Такс. Деформациясы, типа, қаншаға деформацияланып сығылғаны? Дельта L, оқтың массасы қандай? Екіндіген теңестіреміз ғой. MGH максимум. Теңестіреміз.
K delta x, bizde delta x imiz, delta L maksimum kvadrat bölüngen 2. Mağın gerek massa. G açtı prosta aslında ötkizilen. Kay formula ol? K delta L maksimum bölüngen 2 degen. 4 emes, 4 emes, prosta emes, 3 emes, 4 emes, 0 emes, 0 emes, cevap mende E oy. Dırspa? K delta L kvadrat bölüngen 2 jar. Жарайды, онда рахмет бүгін біздермен бірге болғанда. Болғандарға не істейміз? Санап шайпа қанша тақырып келді, қанша есеп келді? Санамай қояйық. Жарайды, онда аман сау болыңыздар. Үйдегілерге сәлем айтыңыздар.